Сондай-ақ бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қазақ мемлекеттілігінің қалыптасуына, егемендігінің нығаюына және әлеуметтік-экономикалық дамуына қомақты үлес қосқан бір топ азаматты мерейтойлық медальдармен марапатталды. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлер мен қоғамның белсенді мүшелері бар. Тәуелсіздік күні қарсаңында облыстық достық үйінде ұйымдастырылған салтанатты шараның жөні бөлек. Себебі егеменді елдің іргесін нығайтып, дамуына үлес қосуда мемлекеттік қызметшілер мен қоғам қайраткерлерінің еңбегі ерен. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев егемендіктің ширек ғасырында әлемге танылған қазақ елінің алдағы мақсат мұраты мәңгілік екеніне тоқталды. Мәңгілік елге айналу үшін әлі де талай белестерді бағындыру қажет деді. 25 жылдағы Қазақстанның жеткен жетістіктерінде сіздердің де үлестеріңіз зор. Мен облыс басшылығының атынан осы еңбектеріңіз үшін үлкен рахмет айтам. Алдағы уақытта да мынау қиын, қайратты, қажырлы жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Егер біз барлығымыз мемлекет басшысының берген тапсырмасын дер кезінде орындайтын болсақ, онда ең бірінші біздің Қазақстан, одан кейін Ақтөбе дамиды, дамыған елдердің қатарына қосылады. Салтанатты шара кезінде елбасының биылғы жылға 29 қарашадағы жарлығына сәйкес тәуелсіздіктің нығаюы және әлеуметтік-экономикалық даму жолында еңбектенген бір топ азаматтар Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл мерекелік медальмен марапатталды. Олардың қатарында облыс әкімінің орынбасарлары, мәслихаттың хатшысы, басқармалар мен департаменттердің басшылары, қала және аудан әкімдері, қоғам қайраткерлері, ішкі істер органдарының қызметкерлері бар. Сондай-ақ еліміздің сайлау жүйесінің қалыптасуына сүбелі үлес қосқан үшін Орталық сайлау комиссиясы төрағасының екі алғыс хат табыс етілді. Это самый большой наш казахстанский праздник, День независимости республики. 25 жылда жеткен жетістік өте көп. Бұл әрбір азаматтың қуанышы деп білемін. Осы уақыт аралығында барлық салада оң өзгерістер болды. Біздің сайлау туралы заңға да 19 рет өзгерістер мен толықтырулар енгізілді, жетілдірілді. Қазір ол еуропалық деңгейде деп айта аламын. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы менің ойымша әрбір қазақстандық үшін үлкен, ең басты, маңызды мереке. Осы мерекеге біздің еліміз үлкен жетістіктермен жетіп жатыр. Ең бастысы әлемге танымал мемлекет болдық, әлемге танымал ұлт болдық. Оның барлығы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүргізіп отырған саясаты және халықтың сол мемлекеттік саясатты қолдауының арқасында. Марапатқа ие болғандардың бірі облыстық мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Әлібек Қадірбеков. Ол тәуелсіздікті бір қадам жақындатқан 1986 жылғы желтоқсан оқиғасында алаңға шығып азаттық сұраған жастардың қатарында болған. Егемендік бізге оңай келген жоқ, сондықтан оны көздің қарашығындай сақтау бәріміздің борышымыз дейді. Ал бүгінгідей құрметке ие болуы жауапкершілікті еселей түседі дейді. Бізде мына 25 жыл сол салығымызды осы еліміздің жаңағы игілігіне, өндіруіне дұрыстап жинап, жұмыс істеп, қызмет істеп, бұл енді тек қана менің алған демес, менің бірге істейтін ұжым, үлкен ұжым бар. Сол ұжымға көп рахмет айтамын. Сол ұжымның арқасында, осы жаңағы жұмысымыздың нәтижесінің арқасында бүгін бізді игілеп беріп жатыр. Салтанатты шара Ахмет Жұбанов атындағы музыка колледжінің халық аспаптар ансамблі мен өнерпаздардың дайындаған концерттік бағдарламасына ұласты. Домбыраның шанағынан күй төгіл, халық әндері орындалып, шараның шырайын аша түсті. Әнуарбек Мырзатайұлы, Жанәділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе.